осыдан 21 жыл бұрын екі жыл павлодарда ол кезде интернет те жоқ цифрландыру да жоқ камера да жоқ көп нәрсе жоқ бірақ біз не істедік өйткені ол кезде де орман өрті жиі болатын сонда осы мәселені біз прокуратура жанындағы корсоветке курсоветте талқыладық анықтағанымыз өрттің көбісі әдейі қолдан жасалады екен кейін ағаш өртенген жарамсыз деген сылтаумен оны сату кәсіпке алыпты. ал шын өртенгені ағаштың тек қабығы біз сонда полиция кнб кеден прокуратура әкімдік чс департаменті экология басқармасы барлығымыз келісіп алдық кім нақты не істейді кім неге жауап береді ортақ бір жоспар құрып жүйелі түрде бірігіп сол қылмыстармен күресе бастадық осындай заңсыз кәсіптен көбісі қорқпай екен өйткені незаконная порубка лес үшін жаза тым жұмсақ адам қамалмайды тек азғантай ғана бұл. сондықтан қылмысты кезек кезек мойнына алып топтан топтың ішіндегілер сосын сотта алып, кәсібіменң заңсыз кәсібімен айналысып жүре береді екен сондай практика бүкіл республика бойынша қалыптасқан болатын сонда біз не істедік павлодардан біз бас прокуратура мен жоғары сотқа жүгіндік оларға айттық Но кінәлілердің іс әрекетін ұрлық деп дәрежелеу керек бұл тек орманды заңсыз кесу ғана емес одан да ауыр қылмыс сөйтіп орталық бізбен келісті ұрлауға болмайды екен деген түсінік келді бүкіл халыққа резонанс болды ең бастысы сол кезде сол екі мың жылдары орманның өрті тоқтады